Беларусьта өткен президенттік сайлауда мемлекеттің қазіргі басшысы Александр Лукашенко жеңді. Орталық сайлау комиссиясының алдын ала мәлімет бойынша президентті сайлаушылардың 83%-дан астам қолдаған. Дауыс беруге халықтың 86,75% қатысты. Саяси бәсекеде Лукашенкомен бірге либералды демократиялық партия лидері Сергей Гайдукевич пен оппозициялық саясаткер Татьяна Короткевич бақ сынасқан. Александр Лукашенко елдің батыспен де, ресеймен де жақсы қарым-қатынаста болуын көздейтінін мәлімдеді.